9 жасар отандасымыз Түркияда жол апатынан қаза тапты. Бұл туралы меншікті тілшіміз Меруерт Қанағат жергілікті басылымдарға сілтеме жасап хабарлайды. Қайғылы оқиға Анталияның Аланья ауданында болған. Жасөспірімді жергілікті уақытпен 14:00 шамасында жолдан өтіп бара жатқан тұста көлік соққан. Соққының ауыр болғаны соншалық бала бірнеше метрге ұшып кеткен. Ал көлік жолдың оң жағындағы жанармай бекетіне кіріп кеткен. Бекет жұмысшысы әупірімдеп аман қалған. Ал 9 жасар баланы өкінішке қарай аман алып қалу мүмкін болмаған. Қазақстанның Анталиядағы консулдығы өкілдерінің сөзінше бұл жағдай бақылауда, қазір жүргізушіге қатысты сот үкімі күтілуде. Түрік заңдарына сәйкес, кісі өліміне әкелген жол апаттарында 7 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған.